Godzilla против Конга, ягни Godzilla Kong қағарсы. Бұл франшиза жалпы қалай басталды? Сонау 2014 жылы ең алғаш Godzilla құбыжығының бір аттас фильмінің тұсау кесерінде болып жатқан құбылысты барынша шынай етеміз деп, бүкіл 2 сағаттық фильмді Godzilla ұялып шаңның арасында тығылып, өзін тек 5-10 минутқа ғана тамашалатып, барша көрермендердің фанаттардың шөлін жөнді қандырмаған еді. Кейінірек Warner Brothers компаниясы MonsterVerse авторлығын толығымен алғаннан соң, 2017 жылы Kong бас сүйектер аралы фильмімен құбыжықтар әлемін бір шама кеңейтіп жіберген білеміз. Фильмнің соңында титрлардан соң, Godzilla мен Kong-тың бір фильмге қосылатын кроссоверіне тікелей хаттама қалдырған болатын. Және көп зома 2019 жылы, Godzilla құбыжықтар патшасы атты сиквелінен бізді таңғалдырады. Бірақ сол таңғалудың орнына тағы да шаң мен түтінге көзіміз тойып, бірден біз білмеген құбыжықтарды экранның бетіне зиғызып жібереді. Осы бөлімінде Мотра, Гидора және басқа да сұмдық алып құбыжықтарды көзіміз тани бастайды. Ал бұлардың шайқасы қалай болып десеңдер, камера шайқала береді, жаңбыр жауа береді, әрине шаң ешқашан тұнбайды, тағы да құбыжықтардың түрін жөнді көре алмаймыз. Енді міне аулада 2021 жыл. Аттары аңызға айналған қызыл бұрыштан Godzilla және көк бұрыштан Kong-тың жекпе-жегін тамашалайтын уақыт келіп жетті. Негізі бұл кроссовер 2020 жылы шығу керек еді. Белгілі бір себептердің кесірінен бұл фильм бір жыл кейін шегерілді. Екі құбыжық та екпелерін салғызып, аман-есен қатарға қосылыпты. Жалпы фильмнің өзіне шолу жасайтын болсақ, бұл жолы екі құбыжықты шаңға жасырмай жүздерін жарық қылып, фильмнің түстік гаммасының анықтығымен біраз жұмыс істегендері көрініп тұр. Әрбір соққы көз тойдырарлық, былай айтқанда экшн сценалар әдеттегідей жоғары дәрежеде екенін байқауға болады. Конгтың әлемі түрлі түсті бояулармен, флора фаунасымен мақтана алады. Ал робот сүйетін көрермендер үшін меха Godzilla құбыжығы шайқастың сәнін беріп, екі құбыжықты біраз ыңғайсыз жағдайда қалдырады. Алайда, неге меха Godzilla Kong-пен төбелесіп жатқан кезде Godzilla сәулесін балтаға шашқанша құбыжықтың өзіне шашпай ма? Неге құбыжықтар туралы фильмде Сирена Головы жоқ? Неге Тревор Хендерсон мен ақылдасып түрмейді? Дейтіндей кинокомиссия стиліндегі сұрақтар да баршылық. Айтпақшы, осы киноға кинокомиссия күтсеңдер, күтетіндеріңді білдіріп кетіңдер. Фильмнің негізгі проблемасы бұл сюжеті. Мысалға Бэтмен против Супермена фильмін барлықтарын көрген шығарсыңдар. Ол жерде де екі оң персонаж болады. Екеуін жанжалдастырып шағыстырушы арада от жаққыш зұлым болады. Және оң кейіпкерлердің арасында түсініспеншілік пайда болған сәтте, оларды құртатын қосымша құбыжық туындап фильмге тағы да экшн порциясын беретін жағдай бәрімізге таныс. Тура сол дайын үлгін алғанда Godzilla против Конга фильміне қоя салған. Болды, сценарий дайын. Қорытындылай кетсек, киноға берер бағам 10 балданың 7-і. Фильм маған ұнады. Міндетті түрде кинотеатрдан көруге кеңес беремін. Әйтпесе телефоннан немесе планшеттен көрсеңдер, әрбір соққы шәңк-шәңк етіп естілгенде құлақтың құрышы қанбайды. Ал сіздер қай құбыжықты қаншалықты дауысынан тани аласыздар? Тексерейік. Жауабын біліп тұрсаңыздар, пікір ретінде жазып кетсеңіздер болады. Видео ұнаса лайк басамыз, арнаға жазыламыз, қоңырау жаны басамыз, осы формат ұнаса пікір қалдырамыз. Сіздермен болған Kazvoice арнасы, көріскенше!